Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Тачо KZ және бүгін мен сіздерге достар қалай GTA San Andreas ойынын жазатынын көрсететін боламын достар. Біріншіден достар, біздің каналға подписаться етіліп достар, лайк басамыз. Ал одан кейін уже достар, мына видеоны көріп GTA San Andreas жазып алыңыздар өздеріңізге. Сіздерге одан бұрын достар мынау лаунчер керек. Мен ұстап тұрмын достар. Осы лаунчерді достар кіріп жазып аласыздар. Бірінші жазып алған соң достар өте оңай, одан кіресіздер сол лаунчерге достар. Одан қараңыздар. Nereden шықсаңыздар обновить клиент десеңіздер болады достар. Сіздің клиентіңізді почти жазған GTA-ңызды достар ол версиясын көбейтеді. Ал мынау достар сол GTA-ны жазу керек. Міне қараңыздар. Мынау 1.5 гигабайтыңыз кетсе достар, мынау 4.2 гигабайтыңыз кетеді осыған достар. Мен мынаны жазып сіздерге көрсеткен болатын достар. Осыны жазып алған соң еще одан кейін достар атыңызды өзгертсеңіз болады. Өздеріңіз білесіздер достар, бәрі бар. Бәрі үшін достар өздеріңіз қалағандарыңызды істейсіздер. Жазылған соң достар ол запускать етесіздер да достар, ойнай бересіздер. Morgan Roleplay осы достар почти осы сайтты қалай жазуды достар сіздерге көрсететін боламын. Дәл қазір так достар, оны жазу үшін бізге бірінші YouTube-қа кіресіздер достар. Өздеріңіздің YouTube-ыңызға кіресіздер. Дорогой YouTube-ыңызға. Так, YouTube-қа кірген соң достар поискті басасыздар. Поисктан кейін достар Line деп жазыңыздар. Line. Мен қазір достар не үшін бәрін жазып жатқанды көрсетемін. Осы достар арқасында сол достар лаунчерде сайттың сонымен жазылады. Міне яғни достар бұл канал Бравл Старс туралы түсіреді достар. Бравл Старс анау мынау соның бәрін түсіреді достар. Біз енді достар осы каналға достар видеосына кіруіміз керек. Только осы каналдың достар новости түсіретін адам бұл, осыған кіреміз достар. Любой бір видеосына достар. По ковлеку Спайка настолько много донатили, вот что он даже высрал себе кем. Наконец-то это свершилось, и русскоязычный чувак сыграл с... Nerede бар ма екен достар? Баги сюда. Жоқ достар, мына видеосына қоймапты оныкін. Мүмкін мынаған қойған шығар достар. Мен қазір сіздерге тауып берейін. Сол видеосын сразу кіріңіздер, лаунчерін Пока жазыңыздар, дошедшие до ойнаңыздар 20 достар одан кейін. купчей все еще ждут хороших рандомов, папа, батя-робот наказал Спраута и загнал. Так, достар, каналына кірейікші, мен біреуін білемін қалай жазуға болатынын. Так. Вот так, достар, қай жақта кетті? А вот, достар, сам. Вот так осы видеосына кіру керек, достар, осы видеосына точно ссылкасы Это болады. видосик по сампу. Под предыдущим мы набрали Вот, достар, 8,6 скачать лайкоинов, GTA поэтому тут деп давай тұрады, достар. даванем на этот Соның ссылкасын целую басасыздар, міне осы пятнашку. видеоға Ну, если ты вдруг еще не сводку попал ко 2 мне в сам, видос, достар. то безусловнейше, Осыған во-первых, попадай, кіресіздер. во-вторых, Соған кірсеңіздер, достар, одан кейін сіздерде бір сайт ашылады. Да, енді сайт достар, ол не ашылып, кәдімгідей ұзақ ашылады ол. Бірақ күтеміз достар. Ашылсын достар, ақырын сайт. Достар, біздің каналға тіркеліп, давайте лайк басамыз осы видеоға. Біздің канал достар өте достар асықпай көтеріліп отыр. Давайте тез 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 достар. Сол лайк басып достар подписаться етіліп кетейік достар. Яғни достар, мен әзірге мен сияқты себебі мен уже достар кәдімгідей заттарды сіздер үшін жасап скачать етіп отыр. Қиын достар, осы сайтқа кіресіздер. Одан кейін скачать наш лаунчер деп тұрады, соны басасыздар достар. Одан кейін болды достар, лаунчер скачать етіледі. Вот достар, бір бәле, бір бәле, бір бәле деп кетті маған достар. Сол үшін достар, мен өзім кірмей ақ қояйын, сіздер өздеріңіз достар кіріп осы лаунчерді жазып алыңыздар. Вот достар, лаунчер маған ұнады, бірақ достар, шындығын айтсам, мегабайттарыңызды көп жейді. Және де достар, сіздерге уақыт керек. Мен қазір мынау тез-тез жазылып жатыр, не үшін екенін білмеймін өзім де. Ал, достар, осы лаунчер кіресіздер. Бірақ, достар, Андроидтен жазған соң, достар, білмеймін, мен түсінбедім. Бірақ, достар, 1, 2, 7, 8, 9 күн жақсы істейді да, одан кейін «приложение остановился» деген десе, достар, сразу шығыңыздар, «обновить клиентті» басасыздар, достар. Сол кезде ана ойынды өшіріп тұрасыздар. Оны, осыны жасаңыздар, басынан дұрыстап басталады. Ал осымен біздің видео бітті, достар. Каналға подписаться етілуді ұмытпаймыз, лайк басамыз. Давайте.